NCALayer-ді Mac-қа орнату үшін сізге Mac OS-ке арналған NCALayer-ді Қазақстан Республикасының Ұлттық куәландырушы орталығы сайтынан жүктеп алу керек. NCALayer.dmg файлын ашып, NCALayer белгішесін сіздің бағдарламаларыңыз папкасына жылжытыңыз. Көшіру процесі аяқталғаннан кейін NCALayer бағдарламалар папкасында қолжетімді болады. NCALayer-ді іске қосыңыз. Сәтті іске қосылған кезде «NCALayer іске қосылды» хабарламасы пайда болады. Іске қосылғаннан кейін NCALayer автоматты түрде жүйелік жадқа қажетті сертификаттарды орнатады. Бірақ NCALayer дұрыс жұмыс істеу үшін сертификатқа сенімділікті орнату қажет. Ол үшін «Бағдарламалар», «Утилиталар» немесе Launchpad арқылы «Кілттер тізбегі» қолданбасын іске қосыңыз. Қолданба терезесінің сол жақтағы «Кілт байламдары» бөлімінде кіру терезенің оң жағында тізімдегі негізгі куәландырушы орталық сертификатын таңдаңыз. Сенім белгісінің сол жағын басыңыз. «Стандартты X.509 алгоритмі» элементінің оң жағындағы ашылмалы тізімді басыңыз және «Әрқашан сену» функциясын таңдаңыз. Сертификат терезесін жабыңыз. Содан кейін жүйе құпия сөзді енгізу арқылы жасалған әрекеттерді растауды сұрайды. Құпия сөзді енгізіп, «Параметрлерді жаңарту» түймесін басыңыз.